Армысыздар, Алау арнасында жаңалықтар дізгінде Алмас Байдрахман. Қостанайлық дауыс берушілердің бірі туған күнін сайлауға бару арқылы атап өтуді жөн көрді. 18 жасқа толған жас жігіт дауыс беру бөлімшесіне келіп, ұсынылған партиялардың біріне дауыс берді. Қостанайлық азаматтың сөзінше, үлкен өмірді жауапкершілігі мол істен бастауға отбасылық тәрбие көмектескен. Ер жігіт өз елінің нағыз патриоты болуға тырысады. Өткен сайлауда тағы қандай дауыс берушілер болғандығы жайлы әріптестерім мәлімдейді. Сайлау учаскелеріне келген қостанайлық сайлаушылардың арасында егде жастағы адамдар көп. Азаматтық позициясы бұрыннан қалыптасқан және бірнеше рет сайлауға қатысқандар. Президенттік немесе парламенттік болсын. 18 жасымнан сайлауға қатысып келемін. Бұл мереке. Бұрын ата-анамыз сайлауға мейрам ретінде қараған. Дегенмен жастар қазір сайлауға бұлай қарамайды, дейді сайлаушы Талжыбек. Алайда жастардың барлығында ондай көзқарас жоқ екен аян. Мысалы, Алмас сайлауға өзінің туған күнінде келді. 13 қаңтарда ол 18 жасқа толған. Мені бала кезімнен патриот болуға тәрбиеледі. Мен бұл дұрыс тәрбие деп есептеймін. Осындай тәрбие берген анама алғысымды білдіргім келеді, дейді сайлаушы Алмаз Өміртай. Алмазға өзінің сайлауға алғаш қатысқанын есте қалдыру үшін сайлау учаскесінде сыйлық кітап пен кәдесый берілді. Сайлауда тағы бір елеулі тұлға Қостанай облысының әкімі келді. Аймақ басшысы түскі астан кейін сайлау учаскесіне келді. Архимед Мұхамбетов дауыс беру кабинасында ұзақ тұрған жоқ, ол өз таңдауына сенімді болды. Дауыс бергеннен кейін әкім біздің облыста сайлауға қалай дайындалғаны туралы айтты. Барлық атқарушы органдар дайындық жұмыстарын жүргізді. Барлық алаңдар бірінші кезекте санитарлық гигиеналық құралдармен қамтамасыз етілді. Сонымен қатар ауа райының нашарлауы мүмкін екендігін ескере отырып, қар тазалайтын техника да әзірленді. Адамдарды көлікпен жеткізуге мүмкіндік туды, дейді Архимед Мұхамбетов. Сайлауда бақылаушылар маңызды рөл атқарды. Кейбір жағдайларда олар сайлаушылар тарапынан кейбір заң бұзушылықтарға тап болған. Кейбір адамдар бюллетендер суретке түсіруге тырысты, және сайлау учаскелеріне кірген кезде бәрін суретке түсіре бастады. Бұған жалпы тыйым салынған. Бюллетенін қолына ұстап қорапқа салғанда суретке түсіруге болады, дейді бақылаушы Серік Қырғабаев. Басқа учаскелерде тыныш болды. Мүмкіндігі шектеулі жандар үшін осы учаскеде мен бәрін тексеріп шықтым. Таңертеңнен бері осындамын. Жағдай жасалған. Менің байқағанымдай, біздің санаттағы адамдар үшін сайлауға қатысу үшін барлық жағдайлар жасалған, дейді бақылаушы Аруна Жақсығұлова. Жалпы Қостанай облысында сайлауға қатысқандар елдің басқа аймақтарының арасындағы ең жоғары көрсеткіштердің бірі болды. Ол 71%-дан асты. Қазақстан үшін жылдың басы атаулы оқиғамен басталды. Мәжіліс және өңірлік мәслихат депутаттарын таңдау. Дауыс берушілер өкілеттік органдар мен парламент палатасының құрамына кіретін партия үшін дауыс беру мүмкіндігін алды. Өткен сайлаудың ерекшелігі коронавирус пандемиясының талаптарымен өткізілуі болды. Комиссия мүшелері мен дауыс берушілерден қатаң тәртіп талап етілді. Біздің әріптестеріміз бөлімшелердің бірінде санитарлық нормалардың сақталуын бақылап қайттым. Таңертеңнен бастап Тобыл қаласында өткен сайлау жақсы қатысуымен ерекшеленді. Дауыс берушілер сайлау учаскесіне өз дауыстарын қалдыру үшін белсенді түрде келді. Бұл жағдай учаскелік сайлау комиссиясының мүшелерін қуантты, бірақ олардан белгілі бір қатаңдықты талап етті. Тек қана сайлау заңнамасының тәртібін сақтамай, сонымен қатар санитарлық нормаларға да сәйкес келуі тиіс. Карантиндік және шектеу шараларын енгізуге байланысты республиканың бас санитарлық дәрігерінің қаулысына сәйкес арақашықтық сақталады. Арақашықтық 1,5 метр. Дауыс беретін орынға қалай бару керек, қай жерде тұру керектігі айтылады, дейді нөмірі 555-ші сайлау учаскесінің төрайымы Алтынай Алдабергенова. Едендегі сары қызыл белгілер бүкіл дауыс беру үдерісінің қарқынын анықтады. Сайлаушылар бір-біріне жақындамайды. Бюллетенді жәшікке салу үшін де кезекте тұру керек болды. Мұндай ережелер коронавирустың таралуын болдырмау үшін енгізілді. Оларды сақтау кіреберістен талап етілді. Біз әр сайлаушыға маска, қолғап, қалам береміз. Кіреберісте температураны өлшейді. Барлығы қалыпты өтуде. Егер температурасы бар адам болса, оны үйіне жібереміз, дейді Ерікті Мәулен. Бір уақытта 5-тен көп сайлаушы жіберілмеді. Дауыс беретін кабиналардың перделері еркін ауа айналымы үшін жабылмаған. Сайлау комиссиясының мүшелері өздері медициналық маскалармен ғана емес, пластикалық маскалармен де қаруланған. Мұндай бірқатар санитарлық ережелер Қазақстандағы сайлауда алғаш рет жүзеге асырылды. Мен сайлауда қашықтықты сақтап, барлығы маска киіп, дезинфекциялап жатқанын байқадым. Әзірше бәрі жақсы. Сайлаудың ұйымдастырылғанына көңілім толды, тіпті керемет, дейді сайлаушы. Тобылдағы сайлау учаскесіндегі белгіленген санитарлық тәртіптен басқа дауыс берудің өзі де бақыланды. Бұл үшін бақылаушылар пункт ашылғаннан бері осында. Бұл учаскеде ешқандай заң бұзушылықтар жоқ. Сағат 7-де сайлау учаскесінің салтанатты ашылуы болды. Барлығы сәйкес келеді, барлық санитарлық нормалар сақталған. Шағымдар мен ескертпелер болған жоқ. Барлығы да тыныш, сабырлы түрде жалғасып жатыр. Ұйымдастырушылар әр сайлаушыға бәрін де түсіндіріп жатыр, дейді бақылаушы Әлия Жабахова. Сайлау учаскелері қала тұрғындарының дауыстарын белгіленген сағат 20:00-де жабылғанға дейін қабылдады.
Қостанай облысының аумағында өткен сайлауға 200-ден астам бақылаушы қатыса алмады. Себеп оларда анықталған дерт. Ол еріктілермен қоғамдық бірлестік қатысушыларына дауыс беру бөлімшесіне келуге мүмкіндік бермеді. Бұндай жағдайда сайлау барысында тәртіп бұзушылықтар анықталды ма? Және Қостанай облысындағы сайлау жайлы халықаралық бақылаушылар не дейді? Әріптестер мәлім дейді. Қостанай облысындағы сайлауды бақылаушылар өз жұмысының қорытындысын шығарды. Белгілі болғандай, 1000-нан астам жергілікті бақылаушылар сайлау процесіне қатысуға дайындалды. Бірақ сайлауға барлығы бірдей емес, 767 адам ғана бара алды. Өкінішке орай, біз барлық аудандарды қамти алмадық, өйткені бізде соңғы күні ауырған азаматтар болды. Біреу ПТР сынағынан өте алмады. Және біз барлық аудандарды 100% қамти алмадық, дейді партиялық емес бақылау орталығының мүшесі Шынаржал Мұхамбетова. Байқаушылар қатысқан жерлерде оларды дауыс беру процесі туралы ешқандай елеулі ескерту болған жоқ. Мысалы, Қостанай қаласында бақылаушыларға қатысқан 40 сайлау учаскесінде бірде бір заң бұзушылық тіркелген жоқ. Біз сайлау учаскелері туралы ақпарат алған кезде бір жерлерде түсініспеушіліктер болғанын көрдік. Бірақ жалпы біздің бақылаушылар учаскелік сайлау комиссияларының жақсы қарым-қатынасына да өтті. Біздің бақылаушылар тарапынан өрескел заң бұзушылықтар болған жоқ, дейді Шынаржал Мұхамбетова. Халықаралық бақылаушыларда ешқандай бұзушылықтар туралы хабарламады. Челябі облысынан сайлау комиссиясының мүшелері Қостанай облысына дауыс беру барысын бақылау үшін арнайы келді. Көргендердің қорытындылай келе, олар жергілікті сайлау комиссияларының жұмысындағы кәсібилікті атап өтті. Сайлау COVID-19-ға қарсы тұру үшін ең заманауи технологияларды қолдана отырып, өте жоғары ұйымдастырушылық деңгейде өтті. Учаскелік сайлау комиссияларының құрамы күні бойы жұмыс істеді, дейді Челябі аймақтық сайлау комиссиясының төрағасы Сергей Абертас. Халықаралық бақылаушылар өздерінің қазақстандық әріптестерінен сайлаушылармен жұмыс кезінде қажетті құжаттаманы жүргізуді үйрендік, деп хабарлады. Сондай-ақ ресейліктер сайлау учаскелерінде санитарлық нормалардың жоғары деңгейде сақталғанын да атап өтті. Әрі қарай жалғастырамыз. 2021 жылдың 1 қаңтарынан бастап Қазақстанда ең төмен есептік көрсеткіш өсті. Осының әсерінен түрлі жәрдемақылар мен басқа да әлеуметтік төлемдері, сонымен қатар айыппұлдары, салықтардың да көлемі өзгеретіндігі белгілі. Осылайша биылғы жылы ең төмен есептік көрсеткіш 2020 жылмен салыстырғанда 139 теңгеге өсіп 2917 теңгені құрады. Тақырыпты әріптестерім жалғастырады. 2021 жылдың 1 қаңтарынан бастап Қазақстанда айлық есептік көрсеткіштің көлемі өзгерді, және онымен бірге төлемдер мен әртүрлі жәрдемақылардың мөлшері де өзгерді. Қазір айлық есептік көрсеткіш 2917 теңгені құрайды. Бірақ өткен жылы ол 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап 2 рет өзгерді. Айлық есептік көрсеткіш 2651 теңгені, ал 1 сәуірден бастап 2778 теңгені құрады. Қазір бұл көрсеткіш 5%-ға немесе 139 теңгеге өсті. Айлық есептік көрсеткіштің мөлшері әлеуметтік төлемдерге әсер етеді. Олар айлық есептік көрсеткіште қарастырылған. Әрине, зейнеткерлер мен мүгедектерге арналған төлемдер, асыраушысынан айырылу үшін төленетін төлемдер, жергілікті бюджеттің шешімі бойынша бюджеттен төлетін төлемдер сияқты көбейіп келеді. Бұл мысалы тұрмыстық қажеттіліктерге, отан соғысына қатысушыларға, содан кейін мереке күндеріне, жедел қызметке, әлеуметтік көмек, белгілі бір топтарға арналған емдеу шаралары, тағы басқалар, дейді облыстық әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының орынбасары Әлия Мекебаева. Нәтижелі жұмыспен қамтудың мемлекеттік бағдарламасы шеңберінде, мысалы, тұру және жолақысы төленеді. Курстарда оқитындар және оңтүстіктен солтүстікке ауысатын қазақстандықтарға субсидия немесе материалдық көмек ала алады. Олар отбасының әр мүшесі үшін 35 айлық есептік көрсеткіш және коммуналдық төлемдерді төлеуге құқылы. Шағын несиелер нәтижелі жұмыспен қамту шеңберінде беріледі. Бұл сонымен қатар айлық есептік көрсеткішке де байланысты. 2000 айлық есептік көрсеткіштен 8000 айлық есептік көрсеткішке дейінгі көлемі бар. Егер 2500 айлық көрсеткішті алсақ, бұл 6 миллион, немесе қазір 7 миллион 292 мың теңге болады. Микрокредиттің мөлшері қазір 1 миллион теңгеге көбейеді, дейді Әлия Мекебаева. Мемлекет әлеуметтік қорғалмаған азаматтар мен көпбалалы отбасылардың оқу ақысын өтейді. Мысалы, егер бұрын максималды сома 1 миллион 192 мың теңгені құраса, биыл ол 1 миллион 313 мың теңгеге дейін өсті. Еске сала кетейік, ең төменгі есептелген индикатордың өсуіне байланысты айыппұлдар, салықтар және басқа да төлемдер өсті. Өткен жылы Қостанай облысында бизнестің жол картасы мемлекеттік бағдарламасының аясында қайтарымсыз грантты 35 кәсіпкер алды. Оның үстіне өңірде бұл мақсатта қаражат 2 мәрте беріліп, жоспарланған 60 миллион теңгенің орнына кәсіпкерлерге 160 миллион теңге берілді. Бұл қаражат өңірде жаңа кәсіпорындардың ашылуына септігін тигізуі керек.
2020 жылы Қостанайлы кәсіпкерлер бизнестің жол картасы аясында бизнесін дамыту үшін грант түрінде 160 миллион теңге алды. Оның үстіне алғашқа жарты жылдықта осы мақсаттарға бюджеттен 60 миллион теңге ғана бөлінген. Содан кейін Қостанай облысының кәсіпкерлік және индустриалдық инновациялық даму басқармасына көптеген өтініштер түскеннен кейін қосымша 100 миллион теңге сұрау туралы шешім қабылданды. Бірінші транш жазда қарастырылып, бұл 103 бизнес жоба. Бірақ тек 14-і екінші рет ынталандырылды. Ал 2020 жылдың күзінде 179 өтінім келіп түсті. Оның 21-і мақұлданды. Жастардан басқа бұл байқауда жеңімпаздар арасында халықтың әлеуметтік осал топтары, мүгедектер бар және толық емес отбасылардан шыққандар болды, дейді облыстық кәсіпкерлік басқармасының бөлім басшысы Жасұлан Қаленов. Нәтижесінде ақшаны деректі фильмдер студиясы, эко қонақ үй, салқындатқыш сұйықтықты толтыру процесін автоматтандыру, үйдегі жылыжай және қыш бұйымдары цехы, Қостанай ауданындағы тамақтандыру орны, бетон бұйымдары өндірісі және пластикалық терезелер шығару сияқты жобалар іске қосылды. Амангелді ауданында кептірілген ет өндірісі, Жітіқара ауданында күріш кеспесі мен кеспе өндірісі жобалары, Қостанайдағы антифриз өндірісіне арналған химиялық өнімдер зауыты, арқалықта боксит бөлімі жабылғаннан кейін жұмысшылардың бірі қосалқы бөлшекте шығаратын серіктестік ашты. 50 адам қазірдің өзінде жұмысқа орналасты, дейді Жасұлан Қаленов. Сонымен қатар Рудныйда резеңке плиталар өндірісі, Федоров ауданында биогомус органикалық тыңайтқыштар өндірісі және Қамысты ауданында металл мұржалары бар сэндвич қорларын шығаратын кәсіпорын пайда болады. Биылғы жылға келетін болсақ, әзірге гранттарға бөлінген нақты сома 30 миллион теңгені құрайды. Бірақ кәсіпкерлік және индустриалды инновациялық даму басқармасы қаржы ұлғаяды деген үмітте. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандықпен жүздескенше, қош сау болыңыздар.